Армысыздарыңыздың аялы көрермендері, эфирде әр шаңырақтың қызық қуанышына ортақ болып, шын жүректен шыққан ақжарма тілектеріңізді жеткізетін Сазды Сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы. Студияда ақ көңіл ағайынның ақ тілегін жеткізуге асыққан жүргізушімен Жансая Қайыпова және менің әріптесім Альмира Сатыбаева. Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире музыкально-поздравительная программа «Сазды Сәлем Бурабай әндері». Обратившись к нам, вы можете поздравить своих родных и близких, подав заявку нам по адресу Корткокшетау, улица Куйбышева, 19. От всей души вас поздравляем! Примите наши пожелания. Пусть люди, что вас окружают, любовь вам дарят и внимание. Здоровье крепким будет пусть, а счастье чаще в дверь стучится. Пусть стороной обходит грусть, пускай мечта осуществится. Чудесным будет настроение, свершение ярких вам побед, благополучие, везение и жизни долгих-долгих лет. Примите следующую музыкальную композицию телеканала Кокше. Әрдам өмірге келген сайын аспанда бір шарық жұлдыз пайда болады дейді халықтан алға. Сол шарық жұлдыздың жануына себепкер болып, дәл осы күні төл мерекелерін тойлап жатқан баша туған күн иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі туған күн иелерінің құрметіне мына бір әсем әнді қабыл алыңыздар. Мен, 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 мен
Что такое счастье? Счастье – это не то чувство, которое можно испытывать постоянно. Это мгновение, это когда вы понимаете, да, я счастлив. И вы счастливы именно сейчас, в этот момент. Но с появлением маленького малыша, яркого лучка счастья и надежды, счастье становится бесконечным. С появлением ребеночка родные и близкие обретают настоящий смысл жизни, чувствуют невероятный прилив сил и положительной энергии. Түн ұйқымды төрт бөлдің ауырғанда, жүрегімді қақ бөлдің сағынғанда. Тойдырмекке барсам да үйге асығам, өздеріңді ұмытқан шағым бар ма, деп Мәриям Хакимжанова жылағандай. Адамның бақыты да, байлығы да, бауыр еті баласы. Бүгін жарық есігін ашқан барша сәбилерді төл мерекелермен құттықтаймыз. Үнгәліған үнімен, тәттіғылығымен, былдыр тілімен, әулетке жылылық сыйлайтын сәбилер аман болсын. Ары таза, арманы асқақ, азат елдің ақ туын көтерер, азамат пен азаматша болсын деп отырып, тәуелсіз елдің тал бесігіне тербетіле өмірге келген жас нәрестелердің саны қанша екен? Бұл сауалымыздың жауабын мамандардан сұрап білейік. Дәл қазір облыстық перинаталдық орталықтың мамандары бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Сәлеметсіз бе, Әсел Асылбекқызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 9 сәби дүниеге келді. 5 қыз бала, 4 ер бала. Ата-аналарды шын жүректен құттықтаймыз. Өмір есігін ашқан нәрестелердің бауы берік болсын. Келешекте қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын еліміздің айтулы азаматтары мен азаматшалары болсын. Бәрекелді, қандай керемет. Әсел Асылбекқызы, сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Осындай жағымды жаңалықтарыңыз көп болсын. Олай болса, жаханға үнгәліған тәтті үнімен жар салған тәтті сәбилердің құрметіне орай тәтті әуен жолдаймыз. Қабыл алыңыздар.
Сәлем, Бурабай үйіндері құттықтау бағдарламасы туған туыстар мен ет жақындарының арасында алтын көпір орнатуға қашанда дайын. Сондықтан да отбасыларыңызда болып жатқан кез келген қуанышты бізбен бірге бөлісуді ұмытпаңыздар. Алыстағы жақындардың жолдаған ізгі ниеттеріңізді өздеріңізге асқан ілтипатпен жеткізуге біз қашанда дайынбыз. Ақ тілегін арқалаған ағайын, біз сіздерді асыға күтеміз. Аралап атқан әрбір таң мен нұрланып атқан әрбір кеш бақыт сыйласын. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. К сожалению, наша музыкально-поздравительная программа «Сазды Салим Бурабай Интере» подошла к концу. Но мы с вами не прощаемся, а говорим до новых встреч. Берегите себя и своих близких.